Пәкістанның Бюлуджистан провинциясындағы Квета қаласында болған жарылыстан 10 адам қаза тапты. Ажал құшқандар арасында әйелдер, балалар және полицейлер бар. 30-ға жуық адам жарақат алды. Оқыс оқиға Принс Роуд ауданында болды. Бұнда жанкешті велосипедке орнатылған 8 келіге жуық жарылғыш затты іске қосқан. Полицейлердің мәліметіне қарағанда лаңкес әскерилердің шағын автобусын көздеген. Айта кетейік, елде аумағы жағынан ең үлкен және табиғи ресурстарға бай Бюлуджистан провинциясында жергілікті сепаратист лаңкестер белсенді әрекет етеді.